Қазақстан Республикасының бас прокуроры Берік Асыловқа. Бүгін мен бір жағынан азаматтардың жеке мәселесі сияқты көрінсе де, қоғамдық тұрақтылық тұғырын теңселтіп, ұлттық мәдени бірегейлік пен еліміздің ақпараттық қауіпсіздігіне қауіп төндірер қатерлер төңірегіндегі тақырыпты қозғамақпын. Сөз нәзік діни дүниені жалбағай жамылып, елдің интернет әлемінде халықтың санасына манипуляция жасайтын псевдодіни авторитеттер турасында болмақ. Турасын қаймықпай айтқанда, дүмше догманы тықпалаған бұл қарабайыр діндарлар біздің ұлттық ұстанымды ірітіп, мемлекетіміз бен қоғамның тағанын теңселтуде. Соңғы аптада біз бірер осындай даңғаза дабыраның куәсі болдық. Интернет подкасттардың бірінде ресми діни құрылымға қатысы жоқ әлдебір имамсымақ, 3 әйелі барын сөз етіп, соңғысын өзінің шәкіртіне сыйға тартатын жайбарақат жары етті. Бұл мәлімдемені адами моральға жат қылыққа емес, сонымен бірге азаматтық неке жөніндегі заңнаманы көпе көрінеу бұзу, қазіргі Қазақстандағы дәстүрлі дінді мансық ету және оның құндылықтарына қасақана нұқсан келтіру деп түсіну керек. Жалпы адамды сыйға тарту бұл адам сату, адам саудасы санатында қылмыс саналуы тиіс. Заңды белшесінен басып, ойына келген шариғатын шатып отыратын мұндайларға тосқауыл қойылуы керек. Адам түгілі хайуанға жанашырлық танытуды дәріптеуі тиіс. Дін өкілі өз әйелін хайуаннан бетер етіп ашық сыйға беруі қоғамдық жазғырғуға пара-пар қылмыс саналуы тиіс. Ал бұны бүкіл елге дәріптеген подкаст иесі журналист қарындасым Жанар Байсемізова ең құрығанда журналистік этиканы, кәсіби салиқалықты сақтамауы нағыз қайып қуу болды. Ақырында оның өзі де әкімшілік жазаға тартылды. Осы орайда ұлттық мәселені популизм жолында құрбан етуге құштар журналист әріптестер мен масс-медианың басқа да өкілдерін кәсіби, адами және азаматтық ұстанымға берік болуға шақырамын. Әрбір редакция мен журналистің есінде болсын. 1000 жылдық ұлттық мұраттарға қастық жасауға, кәсіби сананың іріп жүруіне жол берілмеуі тиіс. Мұндай сандырақтарға жол беру заңға өрескел қайшы әрекет деп саналу керек. Екінші бір керенау көрініс Наурыз мерекесі ислам дініне жат мейрам деп жариялаған сақалы бар мұрты жоқ біреудің видео мәлімдемесі болды. Әлеуметтік желілерді кезіп кеткен бұл дақпырт табиғатпен тел туатын мерекені жоққа шығару ғана емес, сонымен бірге біздің халықтың ғасырлардан тамыр тартатын салт дәстүріне, ұлттың мәдениеті мен бірегейлігіне күмән келтірудің кебі. Тақуаның ел ішіне тарап бара жатқан тілмен айтқанда, иншаллах, жаңағы екі дүмшеге әкімшілік жаза қолданылды. Бірақ құрметті бас прокурор мырза, елдегі діни негіздегі қоғамдық жарқшақ асқынып кетпесін десек, әкімшілік жазамен ғана ушығып бара жатқан жағдайды ауыздықтау аздық етеді. Әсіресе әлеуметтік ресурстар арқылы теріс діни насихат пен діни араздықты қоздырушы тұлғаларды қылмыстық жауапкершілікке тартуға мүмкіндік беретін заң нормаларын депутаттар корпусының талқылауына ұсынуды сұраймын. Түптеп келгенде ұлттық мұрат пен халықтық мұраға орасан зор залалын тигізетін бұл проблеманың тұңғиығы терең және әлдеқайда қауіпті болмақ. Ең бастысы, бұл уағызшысымақ тобыр біздің жас өскен ұрпақтың елдің болашағын улауда. Сырттан сіңген теріс діни сойқы уағыз, әсіресе буыны бекімеген жастардың сарыуыз санасына желімдей жабысып, оларды ұлттық салт дәстүр дағдысынан айырудың айласын жасауда. Олардың сиқырына алданған, дәстүрлі құндылықтардан қағылып, елдік мүддеден ажырау қатеріне іліккен жастар жоғалған ұрпаққа айналуы ғажап емес. Теріс діндарлар риторикасындағы о дүниеге барып келіп, көзімен көріп келгендей айтылатын махаббат жұмағы және нәпсі ләззатына кенелу насихаты нақты руханияттан жұрдай мәселе. Табиғи руханилықпен ешқашан сыйыса алмайды. Олардың уағызында ораза айт пен құрбан айттан басқа мейрамды, тіпті мемлекеттік мерекелерді атап өту харам. Туған күн, шілдехана, тұсау кесу, беташар харам. Ешқайсысын тойлауға болмайды. Яғни біздің түркілік бір минуттай қосыңыз сұраймын.
Микрофон қосыңыздар, депутат Бапидің. Яғни біздің түркілік тамырымыздан тарайтын құндылықтар олар үшін жат, харам, бөтен. Осы ретте мен теріс діндар тақуаларға сұрақ қойғым келеді. Ағайындар, егер біздің сан ғасырлық ұлттық құндылықтар мен дәстүріміз харам болса, Қазақстан мемлекеті сіздерге туған ел емес шығар. Ұлттық құндылықтарды ғасырдан ғасырға сақтап қалған қазақтың қасиетті даласы сіздерге атамекен болмас. Ендеше харамы жоқ. Сіздер қош көретін елге неге қоныс аударып кетпейсіздер? Қазақ айтпақшы, алды артыңа бір уыс топырақ. Шын мәнінде біздің бүгінгі қоғам адасу шылауына шырмалып, ақпараттық терроризм деп аталатын атауға болатын қиянатты құбылысқа тап болды. Бұны қоғамдық жүйенің құндылықтарын нақақ қирату, түсінік пен түйсікті теріс жолға салу, адамдар санасына маңызды өзгерген мән мақсатты агрессивті түрде сіңіру құбылыс деп қабылдау қажет. Іс жүзінде халықтық, қазақтық ұлттық дәстүрлерге қарсы шығу, Қазақстанның конституциялық құрылысына қарсы шығу деген сөз. Қазақстан зайырлы мемлекет деп ата заңда атап көрсетілген қағидатқа діни даңғазамен қарсы шығу қылмыс. Егер біз бұл теріс догмаға бүгін өте қатаң және жүйелік тойтарыс бермесек, ертең тіземізді тістеп, қапыда отырып қалуымыз әбден мүмкін. Оның күрт кереғар нәтижесі бізге адам айтқысыз ауыр тері кәдік. Біз қырарқасы қырқылған, ішкі дүниесі тұлдай, таным түйсігі бұт-жұт болуы шынайы ықтимал қоғамды құтқаруға дәл бүгін кіріспесек, бұл кереғар жағдайды түзету әрекетінен кеш қаламыз. Кері қайту қиын болады. Рубиконға тақап қалдық. Себебі бүгінде әсіресе жастардың сенім танымы мен қоғамдық көзқарасы дәстүрлі діннің мешіттерінде емес, әлеуметтік желілерде қалыптасуда. Егер бұл ресурстарда ресми институттардың жүйелі, авторитетті және заманауи ұстанымы тапшы болса, бұл бос қалған кеңістікті қарабайыр және қауіпті пропаганда толтырады. Бүгінде өзінің сандыраған ресми ислам мен шариғаттың нормасына айналдырған діни білімі кенде, діни статусы күдікті дүмшелер әлеуметтік желілерді өріп жүр. Олар қоғамда радикалдық ой әрекетке жетелеп, елдегі мұсылман қауым арасына іріткі салып, біздің халық ежелден табынатын дәстүрлі исламның діни қағидаларын бұрмалауда. Бас прокуратура және тиісті құзыретті ведомстволар мен мемлекеттік органдар онлайн ортадағы осы қитұрқы құбылысты шектеу әрекетіне жедел кірісуі керек. Сөз соңында Қазақстан мұсылмандары қауымдастығына да қатысты ұсынысымды білдіргім келеді. Мәселен, жоғарыда аталған қос дүмшенің дүрбелеңіне қатысты қауымдастықтың дін қайраткерлері мен діни шенеуніктері тарапынан қарсы пікір айтылғанын естімедім. Тіпті менің ойымша, ресми қауымдастық сырттан сіңген теріс діндарлардан қаймығып, сен тимесең, мен тимен бадырақ көздің кебін киген тәрізді. Қарапайым тілде думук деп аталатын қауым өз жұмысын қайтадан қарау керек деп есептеймін. Олар цифрлық кеңістікке шығып, ел іші мен онлайн ортадағы діни кикілжіңге дер кезінде реакция жасап, қоғамды зұлым уағыздар қоршауында қалдырмауы тиіс. Құрметпен Ермұрат Бапи, бұл да депутаттық сауалды депутаттар Қазбек Иса, Мұрат Ергешбаев, Уласбек Сәдібеков, Жанарбек Ашимжан, Ринат Зайд, Айдос Сарым, Ерлан Сайырып, Мақсат Толықбай, Абзал Құспан, Болат Керімбек қолдайды. Рахмет.